Бүгін елдегі жетекші саяси күш Нұр Отан партиясының құрылғанына 19 жыл толды. Осыған орай жылдағы дәстүрге сай түрлі саланың өкілдерін қоғамдық бірлестіктің қатарына қабылдау салтанаты өткізілді. Жылдар жүзінде партияның атауы өзгергенімен, оның жоспар жобасы мен мақсат межесі өзгермеді. Елмен етене араласқан іргелі ұйым елбасы жолдауын жүзеге асыру, халықтың өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында ауқымды жұмыс атқарды. Болдық деп босаңсуға болмайды. Қайта жаңғырудың жаңа кезеңіне аяқ басқан шақта жауапкершілікті арттырып, жұмыс қарқынын күшейту маңызды. Сондықтан ұйым уақыт талабымен үндесіп, ел дамуы жолындағы барлық істің басында жүрмек. Оған сан да, сапа да жетеді. Бүгінде еліміз бойынша Нұр Отанның миллионнан астам мүшесі бар. Өңірдегі нұр отандықтардың саны 34706 адамды құрайды. Мерекелік қабылдау барысында 6 батыс қазақстандыққа бас партияның билеті берілді. Бүгінгі таңда Нұр Отан партиясында жаңару түстер, жаңару жүріп жатыр. Оның бастысы бірінші жаңару, қадырлық жаңару мәселесі дейміз. Қадырлық аудитте бүгінгі таңда бүкіл республика бойынша партия мүшелерінің сапалық құрамын анықтап жатырмыз. Соған байланысты соның ішінен белсенді партияның жұмысына жаңағы жақсы араласып жүрген азаматтарды іріктеп алып, жаңа кадрлық резервті сақтап жатырмыз.